Өңірде республикалық математикалық регата олимпиадасы басталды. Оған 14 облыс пен 3 ірі қаладан 80-ге жуық педагог қатысты. Шара мақсаты ұстаздардың кәсіби шеберлігін арттырып, қоғамдағы имиджін қалыптастыру. Қатысушылар 4 кезең бойынша сынға түседі. Олимпиадаға республика бойынша жалпы білім беру ұйымдары мен Назарбаев зияткерлік мектептерінің математика пәні мұғалімдері қатысты. Әр топта 4 педагог, жалпы 20 команда. Алдымен қатысушылар математикалық анализ негіздерінен және алгебрадан есептерді шығарды. Екінші кезеңде геометриялық тапсырмаларды орындаса, үшінші айналымда логикалық комбинаторлық сондай-ақ сандық есептерден жарысқа түсті. Негізі батыс өңірден бастау алған Орал қаласын. Жалпы аймақтаған өткізіп жүрген олимпиада 2017 жылы біз республика деңгейіне шығарып жаңағы ең бірінші Орал өңірінде өткіздік. Одан кейін Ақтау өңірінде 2017-18 жылы. Енді міне үшінші рет өткізіп ұйымдастырып отыр осы Атырау қаласында. Келесі жылы батыс өңірін аяқтаймыз Ақтөбе қаласында деп жоспарлап отырмыз. Математикалық есептер бұл балаларды, оқушыларды математикадан олимпиадаға дайындау мақсатында осы ұстаздардың өзі қатысып, өзінің бойынан өткізген кезде ғана жалпы есептің шығарылуын болсын, оның әдіс тәсілін болсын, үйреніп өздерінің бойынан өткізгені дұрыс деп ойлаймыз. Сол себепті де бұл математикалық осы олимпиадаға есеп құрастырған кезде осы оқушылар дайындап жүрген, жаңағы ұстаздарға семинарлар өткізіп жүрген жаңа маман дайындап шықты математикалық есептерді. Жалпы халықаралық түрлі олимпиадаларда математикадан жаратылыстану бағыты бойынша жүлделі орын алып жүрген оқушылар өте көп. Сондықтан да оған білім беретін әрине ұстаздар ғой. Ол ұстаздардың жаңағы шығармашылықпен айналысып жаңағы оқушыларды дайындауда олардың әлеуеті жоғары болғандықтан ол орындарға жетіп жүр. Сондықтан да біз қазір математиканың жоғары деп айта аламын. Сынға түсуге келген ұстаздардың барлығы кәсіби мамандар. Оқушылары республикалық халықаралық додаларда топ жарып жүр. Бұрын шәкірттерін бәйгеге қосып жүрген ардақты жандар бүгін өздері де сол сезімді бастан өткерді. Қатысушылар қатарында Арман Тоғанбай да бар. Ол Алматы облысы бойынша оқушыларды олимпиадаға даярлайтын тренер-математик. Регатаға осымен үшінші рет қатысуда. Мұндай жарыстардың өтуі өзгеде ұстаздармен тәжірибе алмасып, шеберлікті шыңдауда таптырмас дүние дейді ол. Олимпиаданың басқа олимпиадалардың ерекшелігі жылдамдықта. Жерде мысалға басқа олимпиадалардың бәрінде кем дегенде әр есепке сіздер 1 сағат, 1 жарым сағат уақыт кетеді. Ал бұл олимпиадада енді лезде шығару керек. Және де екінші бір тағы да ерекшелігі командалық жұмыс. Жерде әр команда өз-өзін дұрыс түсіну және де команданы құраған кезде де мысалға команданың әр мүшесі бір-бірін толықтырып отындай қылып алып бару керек. Егер команданың бәрі бір жақты болатын болса, тоже ол командаға пайдасы тигізбейді. Қазіргі кезең бойынша, бәрі регламент бойынша, әр турда, әр тақырыпқа берілген есептер бар. Есептерлер барған сайын күрделеніп отыр. Бірақ бұл жерде изюминка дейді ғой. Әр есептің бір оңай жолын тапсаңыз, көрсеңіз, ол есеп міндетті түрде сол уақыттың ішінде шығады. Бізде математиктер жеткілікті, өте көп дарынды математиктер бар. Біздің менің ойымша ең басты проблемамыз бізде математиктердің ауызбіршілігі кішкене не емес, тығыз емес. Себебі бір-бірімізді көп көрмейміз және де опыт алмасуға ондай көп мүмкіншілік жоқ. Бірақ қазіргі кезде енді онлайн кезде неше түрлі мүмкіндіктерді біз қазір көріп отырмыз. Сол арада менің ойымша болашақта бізде ондай қарым қатынас жақсы болады. Енді ең бастысы ондай бір өте тығыз байланыс болған жақсы. Сол кезде бұдан да жоғары нәтижелерге біз жетеміз. Олимпиаданың қорытынды шарасы ертең өтеді. Салтанатты жиында барлық қатысушылар арнайы сертификатпен марапатталып, жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар табысталады. Торғын Жортабай, Әлихан Хайдар, жаңалық қызметі.